Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Оралда көктемгі марафон өтіп, оған 30 шақты адам қатысты. Желаяқтар жарысын Бас Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының жастар қанаты ұйымдастырды. Жүгіруді жанына серік еткен жандар жексенбі күні қалалық мәдениет және демалыс саябағына жиылды. Деннің саулығын нығайтып, көктемгі марафонға үлес қосуға 30 шақты адам ниет білдіріпті. Бұл шараны ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы және қайырымды істер марафоны акциясы аясында ұйымдастырып отырмыз. Қатысушылар арасында түрлі спорттық сайыстан топ жарып жүргендер де бар. Жарыс вело жолақ үшін лайықталған жолда өтті. Қатысушылардың жас мөлшері 18-50 аралығын қамтиды. Спорттық шараға кәсіби спортшылар ғана емес, әуесқойлар да атсалысты. Соның ішінде аудандардан арнайы келіп қатысқандар да бар. Алғаш болып мәре сызығын Баубек Ілиясов кесіп өтті. 2 жыл болды айналысқан. Осы жарысқа Кастапкеден келіп қатысыпатын. Жарыс өте жақсы деңгейде өтті. Мықты қарсыластар болды. Бәріміз уақыттарымыз жақсарттық. Жарыс қорытынсында барлық қатысушыға медаль мен сыйлықтар табысталды. Мәре сызығын алғаш боп кескендерге арнайы сияпат ұсынылды. Аяужан Кереева, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.